Қант диабет әлеуметтік маңызды аурулар тізімінде қалуы қажет. Бүгін Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев денсаулық сақтау министрлігіне осындай ұсыныс айтты. Себебі қант диабетіне шалдыққан балалар дәрі-дәрмекпен уақытылы қамтылмай жағдайлары күн өткен сайын нашарлап барады. Саяси ұйым көтерген мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатады. Қант диабетіне шалдыққан балалардың ата-аналарын бірнеше айдан бері көрмеуі қиын күрделі мәселе қинап келеді. Олар дертке қарсы дәрі-дәрмектердің тапшылығын айтып, Нұр Отан партиясының төрағасы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың атына да хат жолдаған. Бұл басқосу мәселені шешу жолдарын жан-жақты қарастыруға арналды. Саяси ұйым ата-аналар мен атқарушы билік өкілдерінің басын қосып, түйінді түйткілді талқылады. 8 жасар ұлым қант диабетімен ауырады. Ақпан қаңтар айын осы жылдың біз жаңа препараттарды алған жоқпыз. Инсулин, резервуар системаны алған жоқпыз. Сол қайға кеткенін бір жерде білуге бола ма екен? Аптекаларға барсақ, бізге айтады, фармацевт бізге әкелген жоқ, жоқ дейді. Қазіргі кезде аптекашылардың сөздері, осы уақытқа дейін сіздерге бергеніміз былтырғының қалдығы. Бір-бірімізден сұрап сіздерге беріп отырмыз. Қазіргі маусым айына доставка, яғни жеткізіп берген жоқ, бізде жоқ деп айтып отыр. Осы мәселе жағын жолға қойып шешіп берсеңіздер. Бұған денсаулық сақтау министрлігінің айтар уәжі біреу. Қажетті қаржы бөлінген, тек кейбір жергілікті емханалар дәрі-дәрмектің жетіспеушілігі туралы уақытылы хабар бермей отыр. Бүгінде елімізде инсулинді терапияны 1000-нан астам адам қолданады. Олардың қатарына жаңадан емделушілер қосылса, дәрі-дәрмек жеткізілер еді. Енді сұрақ, ондай мәлімет бізге неліктен айтылмай отыр? Мәселен, Астанада қант диабетіне қарсы препараттарға қажетті өтініш бермеген емханалар бар. Сырғаттардың инсулинді терапияны ала алмай отырғаны аздай, глюкагон дәрісінің тегін берілетін препараттар тізімінен шығарылып тастауы тағы бір түйткіл тудырды. Себебі онсыз науқасты ажалдан арашалап қалу қиын. Айта кетейік, елімізде 310 мың адам қант диабетіне шалдыққан. Солардың 3032-сі балалар. Осы ретте партия төрағасының бірінші орынбасары дәрі-дәрмек тарататын мекеме жұмысын сынға алып, өзіне жүктелген міндетті дұрыс атқармай отырғанын алға тартты. Отреагировать, обсудить эти вопросы. Осы мәселені шешу үшін партия жанынан арнайы комиссия құру керек. Сонда қант диабетіне шалдыққан адамдардың мәселесі жан-жақты қарауды қажет етеді. СК фармация мекемесі өз міндетін дұрыс атқармай отыр. Енді жауапты министрлік тиісті шара қабылдау керек. Енді қант диабеті әлеуметтік маңызы бар аурулар қатарында қалуы мүмкін. Себебі осы сырқатқа шалдыққан адамдар мемлекеттік қолдауға мұқтаж, дейді нұротандықтары. Мамандардың айтуынша, науқастар тұрақты түрде дәрі-дәрмек қабылдап тұруы қажет. Бір ғана қажетті препараттың уақытылы жеткізілмеуі өлімге әкеп соғуы ықтимал. Оның үстіне статистикалық деректер бойынша әлемде әрбір 7 секунд сайын қант диабетінен бір адам көз жұмады. Рауан Мыңбаев, Асхат Қарақошиев, хабар 24.